екіүш құрметті қазақстандықтар құрметті отандастар сәлеметсіздер ма менің есімім гүлшаһар қызы, туып өскен жерім шымкент облысынікі қаза алматыда тұрам, сол жерде оқыдым мен өзім инвалид бірінші группа по зрение зағип жанның біреуі менмін халықтарым мен сіздерге жай әңгіме айтқым келіп тұрған жоқ мен толық бір жақсы сіздерге лебізімді айтқым келіп отыр мен мынау мұхтар ұл, ұлының передачасын бәрін көріп отырмын сіздер бәріміздің шыққан митингтерімізді көрем естимін халықтың наразылығын естимін тыңдаймын соны мен өзім таразға салып сіздерге кішігірім өзім ойымда, пікірімді айтқым келіп отыр қазақстандықтар қашанғы біз естіп жүреміз біреуге құл боп біреуге жем болып. біз оянуымыз керекпіз неге митингке дұрыстап шықпай жатырсыздар кімнен қорқып отырсыздар бұл жерде митинг ұрыс төбелеске шақырылған жоқ қой келіңіздер наразылығыңызды өздеріңіздің ә, жағдайларыңызды естіртіп білдіріңіздер деп айтып отыр ғой мына ә, жердегі енді ә, Токаев, назарбаев сияқтыларға отставкаға кетсін депй айтуды талап ә, етіп отырсыңдар ғой соған дұрыстап шығып ұрыспай төбелеспей анандай ә, бұғау сөз айтпай ақ қойыңыздар ол ауыр тиеді понимаю ол жақсылыққа апармайды ә, айтқанда ә, мәдениетті түрмен сөйлеңдер мәдениетті болып шығыңдар Ә... дұрыс қой қазақстанды тоздырып жіберді тозып кеткен қазақстан біздің жерімізде мұнайымызда барлық нәрсе жеткілікті ғой даже огород ексең любой огородыңда өніп өсіп шығады бұндай байлық қазақстандай байлық жерде былайша айтқанда жоқ десем өтірікші емеспін біздің суымыз таза даже жеріміз негізі баяғыдағы батырларымыздың тастап кеткен жерімізді қорғай білмесек не үшін қазақпыз біз не үшін қазақпыз неге біз өзімізде ы ә, демократический выбор қазақстан лам жариялама, ә, жарияламасқа ол жаман болар ма бізде айлығымыз дұрыс алып отсақ, пенсиямызды пособиямызды, әр бала әр ана әр қария әр жұмысшы өзінің тиісті айлығын алып жақсы күн көрсе бол, болмасқа ма неге сіздер өздеріңнің көлеңкелеріңнен қорқып шошып отырсыздар наразылықтарыңызды білдіріп міе белгіленген күнге митингке ой қорқпай шығыңыздар сіздерді ешкім төбелеске қару жараққа шақырып жатқан жоқ қой неге мен білмейді деп отырсыздар ма шымкент облысында ауылдық жерлер бәрі тозып кеткен көшесіне де тозып кеткен кейбір жерлерде свет те жоқ су да жоқ Ат, атырау ақтау жақтарды вообще бақыламайды тек қана нефтте алады алат, алат өздері анау шетелге бәрін сатады қанттың несін свекласын свекланы еккізбейді өйткенде біздің жеріміз құнарлы ғой ол бағасы өте тиім болып түсіп кетеді деп қорқып верхушка ол ә, шетелдің заттарымен ә, қолдандырады бізді баяғыда естеріңде ма алматыда аяқ киім фабрикасы да болды киім восход вас, вас, киім фабрикасы да болды қандай күшті киімдер қандай күшті аяқ киімдер ә, тігетін ал қазір қытайдың аяқ киімдерін киесіздер аяқтарыңыз тозып кетеді сасып бықсып кетеді ауру жұқтырумено күніміз жатыр. ол дұрыс емес өзіміздің жерімізде неге завод салдырмасқа неге мұхтар ы кабулович келіп сол өзінің командасымен халықпен бірге қазақстанды жақсылыққа көтермеске неге сендер оны ойлағыларың келмейді ә, негізі ойланыңдар қазір мейлі ғой ә, ал мұхтарды келтірмей қойық ал ертең күні бәрін сатып қытайға концлагер салғанда біздің болашақ бала шағамыз немерелеріміз шөберелеріміз қорлық көрумен өтеді ғой конслагерьде білесіздер ғой қытайлар қандай қорлап ұстайтынын бір жапырақ қызды қытайда қалдырды осы біздің қазақстанның мемлекеттері вот басшылары мықты болса сол бір жапырақ қызды шығарып анасына бере салса қайтеді неге оны істей алмай тұр бір жапырақ қызды мен оны наркотик сату үшін барды деп ойламаймын оны ол дұрыс емес Өзің қазағың ана жақта зарлап жатқан ол не деген сұмдық қытайға қытайдан қорққаннан соқ қызды алып бере отыр бізге неге ол обал емес пе бәріміз анамыз атамыз апамыз әжеміз әкеміз неге олай болу керек мен жүрегім ауырады сондайларды көп естимін Ә, ни за что көбісі түрмеге түсіп жатыр балалар ну бес он теңге бір бірінен тартып алы жатыр ол жоқшылықтың кесірінен алыныпватыр сондай оқиғаға душар болып отыр адам деген если баршылық болып нормально өмір сүретін болсақ ондай қылмыс ол, аса көп болмас еді может бірең сараң болар ма еді ну, анау айтқандай қазір түрмеге барсаң не үшін анау тауығын жеп қойып едім анаусын ама, амал жоқтан қарным болғаннан алып едім соттай жіберді бес жылға үш жылға он жылға енді бала емес пе өзіміз қазақпыз ғой өзімізді өзіміз қорғамасақ кім келіп қорға, қорғап береді бізді сол үшін қазақстандықтар особенно мына жаңаөзендегі болған оқиға сонда бұл жастар ештеңке білдірген жоқ қой олар наразылығын білдіргеннен кейін милициялар өз қазақтарын өздері өлтіріп қойды назарбаев айтты екен деп сол назарбаевтың ештеңесі кетпейді бір бірлеріңді туыстарыңды бауырларыңды өлтіргеннен басқа ештеңе оның ештеңкесі қисайған жоқ сексеннен асып әдемі өмір сүріп отыр А сіздер әлі жастарсыздар келешек алда неге өзіміз а, не <coughs> митингке шығып өзіміздің правамызды қорғауға а, болмасқа шығыңдар қорықпаңдар а если вот доғдырлар жақсы айлық алса сенен взятка алар или менен барып взятка алар ма еді айлықтары тіреліп тұрса ешкім шықым ешкімнен взятка алмайды сол үшін ойланыңдар даже ауырып қалған адам доктырға бара алмайды ой ештеңке бермесең бәрі де қарамайды деп өліп қалған күндер де болыпотыр адамдар да болып отыр мен оның бәрін естіп бәрін біліп жатам мен жүрегім ауырады өзім қазақтарым үшін мен қазақтарым үшін жан пида вот действительно ләж болса да бәріміз ұм, тату тәтті тұрып неге жақсы өмір сүрмеске мұхтар кабулвич ол мұртын действительно балта шаппайды ол а ладно францияда жата берсін оның бір мақсаты енді еліне жете алмай отырғаны айлығы бәрі жетеді сол кісіні келтіріп соның командасы бізді көтеріп кетсе көтер, қандай керемет болар еді сол үшін күресу керек ұйықтамау керек жаңаөзен ақтау атырау сіздер адайсыңдар как аспанда құдай асында мұнай, ортада біз жүрген адаймыз деген қані ұйықтамаңдар ояныңдар і ә, бұл жерде ұрысып төбелеспей қойық, шындыққа әділдікке келейік сол үшін давайте күресейік ештеңеден саспаңдар қорықпаңдар просто бо, боқтық сөздің айтудың қажет жоқ тек қана грамотно отстаивать нету керек өзіміздің мемлекетіміз ә, жақсы болу үшін өзімізді өзіміз қорғауымыз керек болды бұл жерде ә, еш қиындығы жоқ бұл еш қиындығы жоқ мен көзім көрмесе де жарым жан болсам да менде халқым үшін қандай жүрегім ауырады ә, қалай менің инвалидтерім шаршап бір алпыс екі пенсиямен өмір сүріп жатыр ол расында ол ғыр түкке де жетпейді ие былай тартса көрпесін былай тартса аяғы көрінеді былай тартса бас көрінеді былай тартса белі көрінеді дегендей болып отыр ғой ол көрпеге де жетпей отыр ол ақша сол үшін ауызбіршілік болсын қазақстандықтар қорықпаңдар ояныңдар и өздеріңнің праваларыңды защищать етуге праваларымыз бар и конституция ана и негізі запрет қоймаған бізді запрещать осы защищать етпей әркім өзінің талабын сұрау керек ұйықтамау керек талабын сұрасаң ғана жыламаған балаға емшек жоқ жыласа ғана сен сезесің оның қарны ашқанын а если бүйтіп отыра берсең оларға бәрібір көгішке нәзе бәрі кормиться қа, етеді а сенің ол сенің Ә, біздің өзіміздің ы мемлекеттің ақшасы ол бәрі халықтікі ол жалғыз назарбаевтікі емес тоқаевтікі емес ол халықтың ақшасы неге біз халық біреуге беріп қояды екенбіз қытайға болсын анаған мынаған беріп қойып аэропорт алматының аэропортында да сатып жіберді ол да біреудікі сонда бізде тым да қалмады әйтеуір әйтеуір жүрген біреу болып қалдық біз сонда намыс деген қайда жатыр намыстанбаймыз ба давайте ояныңдар Ә, осы ң, мирный митинг деді ғой сондайға шығыңыздар ә, бір ауыз ауызбіршілікпен шықсақ бізді милиция не неғылсын даже туыстарыңыздарда милициялар да бар ғой соларға неғып сіздер отырып айтып жеткізе алмай отырсыңдар соны да айтып жеткізіп үлгеріңдер айтып біз шыққан кезде сүйреме сен ң, біз сіздердің бауырларыңыз неге біз қазақстандық қай ұлт болса да бір бірімізге бауырмыз өйткенде бір жерде ғана өмір сүріватырмыз сол үшін алға қазақстан